күнігеше жамбылдық көпшіліктің жағасын алапат өрт ұстатты. Жексенбідегі жалын Ауылбереке базары аумағындағы жеке меншік иеліктегі сауда орнын шарпыды. Тілсіз жаудың тұтануына не себеп? Шығын көлемі қандай? Мөлдір Тазабек тарқатады. Базардағы қызыл жалын тез тұтанып базарлаймын деп келген Бұқараны да күнкөріс қамымен жүрген саудагерлерді де әбден әбігерге салды. Тілсіз жау бар жоғы жарты сағаттың ішінде жапсарлас орналасқан 8 контейнерді күлге айналдырды. Бұл дегеніңіз 700 шаршы метр аумақты құрайды. Ал миллиондап шығынға батқан саудагерлер тауарларын көшеге тасып әлек болды. Бөтіктің ар жағына холодильник жақтан шықты. 7-ші бөтік қой деймін, санадым 7-ші бөтік болды. Дәй, айқайладым мен. Нерден? Жалын жалын деп, уже жалын деп айтқанша ана қыздар жүгіріп заттарын шығарды. 10 минуттың ішінде жанды, 25 минутта жоқ болып кетті. Дегенмен оқиға орнына жеткен өрт сөндірушілер қызыл жалынды дер кезінде ауыздықтады. Жамбыл облыстық төтенше жағдайлар департаментінен жалпы саны 51 адам мен 8 техника жұмылдырылған. 9:47 оқшаланды, сағат 10:01 өшірілді. 40 минут ішінде өрт өшірілді. Қаза болғандар, жарақат алғандар жоқ. Белгілі болғаны, өртке оранған сауда орындарының Ауылбереке базарына қатысы жоқ. Аумақтың барлығы жеке кәсіпкерге тиесілі. Алдын ала болжам бойынша тілсіз жау контейнерлердің біріндегі сымдардың қысқа тұйықталуы нәтижесінде туындаған. Өрттің нақты себептері әлі де анықталып жатыр. Мөлдір Тазабек, Әділбек Самалиев, 77 News.